Сейчас все объяснит вам врач. Про вопросы компишите туда. Я Петрова Ольга Юрьевна. Сегодня со своей внучкой я пришла на вакцинацию. Работаю учителем в школе номер 12. И на уроках я всегда беседую с своими детьми и говорю с ними о профилактике инфекционных заболеваний. И, конечно, сейчас в такое сложное время я на своих уроках говорю и о коронавирусе. Я считаю, каждый культурный человек, грамотный человек должен вакцинироваться и защитить своих детей. Жалпы осы бүгінгі дейін 10 күн шамасында денсаулық басқармасының қызметкерлерімен бірге мектептерге барып, ата-аналармен, оқушылармен көптеген түсіндірме жұмыстар жүргізді. Соның салдарынан әрбір мектептен біз баламызға вакцина салайықшы деп ата-аналарды өздерінің арыздарының негізінде, келісімінің негізінде бүгін осы мектептен 6 оқушы вакцинасын алып атыр. Огромное спасибо, да? Это очень дорогостоящая вакцина. И практически, не практически, а бесплатно для вот трех категорий сделать беременным женщинам, кормящим и подросткам, да, это очень огромная сумма, 2,5 миллиона. Поэтому государство заботится, но государство не будет же за свои же деньги своих граждан убивать. Самая большая ценность, богатство – это люди, это народ наш. Я благодарю вас. Сізді ата-ана ретінде, көзіңіздің ашық, көкірегіңіздің ояу болған үшін рахмет айтамын. Балаңызға қорған жасау үшін келгеніңіз үшін рахмет айтамын. Менің балам кішкентай, онда, одан басқа, бірақ бірінші күн алып келер едім былай қарағанда. Я Құдай қаласа, оған да жетерміз. С сегодняшнего дня, с 20 ноября, мы начали первую вакцинацию определенных групп населения, которые были определены Министерством здравоохранения. В первую очередь это беременные женщины в период с 16 по 37 неделю, затем женщины в период лактации, а также дети, подростки в возрасте от 12 до 18 лет. Мен бүгін Pfizer вакцинасын алуға келдім. Осыдан 10 күн бұрын естідім осы вакцина туралы. Содан бері өзім медсестрама хабарласып, телефон соғып, күнделікті біліп тұрдым. Кеше бүгін таңертеңсін бастап туған деген естігеннен кейін таңертең қызылға осы поликлиникаға келіп жеттім. Вакцинаны алған себебім, менің үйде 4 балам бар. Баламның алды 11-де, соңы 5 айлық. Менің денсаулығым, ол менің балдарымның денсаулығы ең бірінші болып үйге инфекцияны бәрін алып келетінімен өзімнің балаларымның денсаулығын қорғау үшін біріншіден өзімнен бастауым керек деп ойлаймын. Айтып отыр ғой, халықты қырайын деп жатыр, ондай сөзге мен келіспеймін. Себебі халық қырылған жағдайда үкімет те болмайды, халықсыз үкімет болмайды ғой. Сондықтан да менің ойымша үкімет керісінше халықтың жағдайын ойлайды деп ойлаймын.